А не үшін мен на русском сөйлеуім керек, айтыңызшы? Мен не үшін на русском сөйлеуім керек? Технодом дискриминация жасап жатыр, на русском деп жатыр маған. Дискриминация, просто казахский не знаю. А менің қандай проблемам? Біз Қазақстанда Просто тұрмыз. Сейчас позову, который на казахском раз. Айналайын, қазақша айтыңыз маған. Мінекей, Технодом қазақша қызмет көрсетпей тұр, бір. Екінші, мінекей, тұр, тағы да бірдеңе деп тұр маған. Менің дискриминация жасап, менің құқығымды бұзып тұр. Ну, я маған Технодом қазақша қызмет көрсетпей ма сонда? Позову сейчас консультанта, который Айналайын, қазақша айтыңыз соны маған. Айбар, Қазақша айтыңыз, мінекей. Басқа консультант шақырым. А не, сөйтіп айтса ғой адам дұрысты, иә? Адам дұрыс тілде сөйтіп айтса, по-русски говори. Мүмкін, по-французски қазір айтуға. Қандай техника керек сізге? Маған, балам, мінекей. Адам дұрыс сөйлеңіз. Қазақ тілін Қазақстанда ешкім алып тастаған жоқ. По-русски Ресей Федерациясында. Балам.